алдын ала қамданып, жоспар бойынша жұмыс жасаған. 146-шы кварталдағы гараждар шоғырланған аймақтың бірінде гараж есіктерін жылу туралы желеде бейнеразба пайда болды. Бұл бір ғана көрініс. Жалпы осы бір ғана айдың өзінде 20-дан астам жеке нысандарға қол сұғушылық тіркелген. Меншік иелері бұл оқиғаларға тәртіп сақшыларының қатысы бар болуы мүмкін деп күдіктенуде. Толығырақ сюжетте. Бұл бақылау камераларына түскен бейнеден 146-шы кварталдағы гараждарды тонаудың қалай болғанын анық байқауға болады. Реттелген схемаға сәйкес оқиға орнына жоспар бойынша жасыл Мазда көлігі келген. Олар күзет қойып, сақты қылып, лас жұмыстарын жүзеге асыруды бастаған. Трактор алдын ала анықталған гараждарға қарай бет алып, олардың қақпаларын кезекпен жола бастаған. Кейінірек іске манипулятор қосылып, темір есіктерді тиеп алып кетумен айналысқан. Гараж иелерінің айтуынша, көп бағытты схема 4 ай бұрын пайда болған. Және олар тек осы гараждар шоғырланған аймақта ғана жұмыс істемеген. Адамдар бұл оқиғаларға тәртіп сақшыларының қатысы бар болуы мүмкін екеніне сенімді. Бұған адамдардың өздері ұрыларды ұстап, құқық қорғау органдарының қолына тапсырған кезде көз жеткізген. Ал келесі күні алып кетуге үлгермеген қақпаларды тиеу полиция қызметкерлерінің қатысуымен жалғасқан. Алайда бұл жолы да куәгерлер кедергі жасаған. Вас вход вроде бы вчера ж задерживали. Вроде бы, да. А вы дальше, как говорится, продолжаете этой погрузкой заниматься. Сотрудники приехали без нагрузки. Полиция қызметкерлері кеуде жетондарынсыз, бейне жетондарсыз келді, өздерін таныстырмады. Алып қою хаттамасы, алып қою актісі болуы тиіс. Бұл жағдайда куәгерлер қатысуы керек еді. Бұның барлығы процедураға толық сәйкес келмейді. Артық айтсам кешірім сұраймын. Бұл адамдар жайғана қылмысқа қатысушылар. Владимир гараждар шоғырланған аймақ иелерінің атынан пікірін білдіреді. Олар бір қатар тонау жасаған топ тиісті жазаға тартылмайтынына сенімді. Өйткені жасырын ақпарат бойынша, жаңа құрылыс үшін гараж массивтерін мақсатты түрде тазарту жүріп жатыр. Вывод, как говорится, интерес к земле. Бұдан шығатын бір ғана қорытынды, ол жерге деген қызығушылық. Оларға нақты осы аймақта жер керек. Олар гараждар шоғырланған орынды мүмкіндігінше жойғысы келеді. Одан соң оны игерілмеген қоқыс орны ретінде танып жояды. Полиция расталмаған қауесеттерді таратпауды сұрайды. Олардың айтуынша басты қиындық әдетте зардап шеккен адам алдымен өтінішпен жүгінеді, содан кейін тергеу жүреді. Ал бұл жағдайда барлығы керісінше. Жәбірленушілерді іздеуге тура келеді, өйткені көптеген адамдар өздерінің тоналғанынан хабары жоқ. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізілуде, кінәлі тұлғалар қамауға алынды. Бүгінгі таңда гаражды бөлшектеудің бір ғана фактісі және екінші гаражды қирату әрекеті дәлелденді. Күдіктінің өзге де ұқсас қылмыстарға қатысы бар жоғы анықталуда. Полиция зардап шеккен гараждардың иелерін анықтау үшін әкімдікке хат жолдады. Арман Қазбекұлы, Рустам Бараев, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.